Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қасиетті жұмадағы қос қуаныш. Талдықорғанда бас мүфтидің қатысуымен Тәубе мешіті ашылды. 10 отбасы баспаналы болды. Жұмыспен қамтудың жол картасымен 6 жоба. Ескелді ауданда соның қазір 45-і дайын. Еңбектері ерлікке парапар. Әлеуметтік сала қызметкерлерінің мерекесі қарсаңында бірқатар маман марапатталды. Талдықорғанда күмбезі күнмен көмкерілген Тәубе мешіті ашылды. Салған салиқалы ұрпақ қоғамдық қоры. Салтанат ашылуына Қазақстанның бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы мен облыс әкімі арнайы қатысты. Мешіт Алланың жердегі үйі, жүрекке иман ұялататын, діни азық алатын орынға Тәубе атауы беріліпті. Ерекше архитектурамен салынған аумағы жарты гектар. Ғимарат үш деңгейден тұрады. Жертөле және бірінші-екінші қабат. Жиналған жамағат алдында ашылу рәсімі Алланың сөзімен басталды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қазақстан тәуелсіздігін алған жылы ел аумағында тек 68 мешіт болған. Қазіргіні мұндай мінәжәт орны 3000-ға жуық. Алматы облысы бойынша 471 мешіт бар. Оның 197-сі Талдықорған өңірінде орналасқан. Жаңа құлшылық орнының ашылуы күндердің султаны қасиетті жұмамен тұспа-тұс келді. Сауабы молыске қолдау білдіріп, жер-жерде мешіт салып жатқан ел ағалары мен мұсылман қауымға бас мүфти алғыс айтты. Но керемет Алланың үйінің сауабын өздеріңізге Алла нәсіп етсін. Осы Алла Тағаланың үйіне келіп, тәубе етіп, Аллаға шүкір етіп, Аллаға құлшылық етіп көркейтеді екен. Алла Тағала осындай мешіттерімізді көркейтетін жамағатпен осы Алланың үйін толтырсын дейміз. Алла Тағала жамағатпен безендіріп осы Алланың үйін жамағатына аузы біршілік нәсіп етсін. Салтанатты шарада қоғам қайраткерлері мен ақсақалдар да игі іске мұрындық болғандарға ризашылықтарын білдірді. Мешіт бірлік пен ынтымақтың, имандылық пен бауырмашылдықтың рухани қайнар көзі. Мешіт кез келген мүмін мұсылманды тіліне, нәсіліне, ұлтына қарап бөле жармай бастарын бір жерге тоғыстыратын қасиетті де қастерлі орын деді облыс әкімі Амандық Баталов құттықтау сөзінде. Мен мынау керемет мешіт ашылғанға қуанып отырмын. Жаңа Наурызбай қажының айтқанындай, дәл жолдың бойында, Талдықорғанға кіре берісте, қаланың көркінде қалай биікке көтеріп тұр. Ең бірінші осы жерге қазіргі кезде мынау елбасының үлкен бағдарламасының арқасында рухани жаңғыру, жастар келіп осы жерде Алла Тағалаға жақын болады. Қазір міне мынау Нұрбол бауырыма, ана қордың жігіттеріне мен шын жүректен жер жанаты Жетісудың халқынан басым деп рахмет айтқым келеді. Осындай орындар көп болу керек. Осындай орындар қазір кезде керек. Құтты болсын дегім келеді. Жаңа құлшылық үйінің алтын түсті күмбезі алыстан мен мұндалап қаланың кіреберісіне құт кіргізіп көркін арттырып тұр. Дұға етіп келуші мұсылмандарға осындай сый жасаған ел ағасы мен бас мүфти иығына өңірдің ақсақалдар алқасы шапан жапты. Артынша бісмілла деп мешіт ташты. Жиналғандарға бас мүфти жаңа мешіт имамын таныстырды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының арнайы бұйрығы оқылып, Керімбек Дауытов Тәубе мешітінің бас имамы болып тағайындалды. Өлі разы болмай, тірі байымас деген жамағат болып, өмірден озған ата-баба рухына Құран бағыштады. Алмат Хамид, Мәди Байбосынов, Ғабит Қабдрахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қасиетті жұмадағы қайырымдылық бүгін жетісулық 10 отбасы баспаналы болды. Ел үлесі пәтерге жоба аясында шаңырақ алып шаттанғандар Ақсу, Сарқан, Панфилов ауданының тұрғындары пәтер кілттерін азаматтарға иман мешітінде еліміздің бас мүфтиі табыстады. Наурызбай Қажы Тағанұлы Талдықорғанға сапарында медицина қызметкерлері және ерікті жастармен кездесті. Бірден 10 отбасының қуанышы барлығы үйге нақ мұқтаждар. Алды өз үйі өлең төсегін 5-10 жылдап тосты күтті. Міне күндердің сұлтаны жұмада тілектері қабыл болды. Шаңырақ алып шаттанып жатыр бірі жаркенттік Айым Тоқсанова. Жаркенттікімін,
Коктал ауылданан. Енді осы Дышат Кареден имамыз бізге көмектесі ватыр. Сол жердің ауылдың балалары да бәрі көмектеседі бізге. Ақшылай да беріп ватыр, көмектесіп ватыр. Енді үш пәтерімізге міне енді кілтті берді, тапсырды. Енді Құдай берсе кіреміз, аманшылық болса. Бәріңіз үйіңе осындай енді бұйырсын, бәрі жақсылық бола берсін. Айым 90-дан бөлек баспаналар 9 отбасына үлестірілді. Қуаныш иелері Ақсу, Сарқан, Алагөл, Панфилов ауданынан арнайы шақыртылды. Қайырымдылыққа әр аудан қаладағы қалталы азаматтар мұрындық болған. Мүмкіндігінше қаржы жинап, түскен 25 миллион теңгеге 10 пәтер сатып алынды. Қайырлы істің басқасында жүрген жомарт жандарға бас мүфти алғысын айтты. Жетісулықтардың бірлік пен тынымды тірліктерін көпке үлгі етті. Пәтер берген көмектесіп жатқан жандарға олар әрине көп, соның бірнеше өне бүгін қазір осы Алланың үйінде алғысымыз беріп жатырмыз сол азаматтарға. Алла разы болсын, үлкен рахмет айтамыз. Осылай елге көмектесетіндей жағдайды Алла сіздерге бұдан да көбірек беруін Алла нәсіп етсін деймін. Үлкен рахмет баршаңызға. Жауапты әрі сауаптамал мұнымен біткен жоқ. Тап осы күні қайырымдылық керуені жолға шықты. 11 тонна азық түлік, 10 тонна қатты отын тиелген жүк көліктері әр ауданға жөнелтілді. Мұқтаждарға үлестірілмек. Сапарында бас мүфти Талдықорғандағы медицина қызметкерлерімен кездесті. Қазіргі күннің қаһармандары саналатын сала өкілдеріне алғыс айтып, бір қатарына табанды еңбегі үшін алғыс хат табыстады. Мұнан соң еліміздегі бас діни бірлестіктің төрағасы жаңадан салынған инфекциялық аурухана ішін аралап көрді. Мүмкіндіктерімен танысты. Осы жерде емдеу мекемесіне зекет қоры атынан қан қысымын өлшейтін 17 құрылғымен құны 500 000 болатын ИВЛ аппаратын табыстады. Наурызбай Қажы Тағанұлы жылы жүздесуін студенттер қалашығында жалғады. Ерікті жастармен пікір алмасып, имани қызмет, имани құндылық жайлы ой өрбітті. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Судьялардың беделі мінсіз, ал кандидаттарды іріктеу үдерісі айқын және ашық болуы тиіс. Қазақстан судьяларының 8-ші съезіне онлайн қатысқан мемлекет басшысы осылай деді. Заңды бұзған судьяны заңды қатаңдату керектігін айтты. Пандемия кезінде сот ісін жүргізу тоқтатқан жоқ. Сот процестері ақпараттық технологияның арқасында істі қашықтықтан жүргізуге көшті. Құқық қорғау органдары мен соттардың жұмысында бірқатар кемшіліктер де байқалды. Қасым Жомарт Тоқаев сот жүйесін реформалау саласында айтарлықтай ілгерілеу үшін судьялардың кәсібилігіне, сот төрелігі мен сот ісін басқарудың сапасына негізделген түбегейлі жаңа тәсілдерді бет бұру керек деп санайды. Президент судьяларға бақ және әлеуметтік желілер тарапынан қысым жасалатын жағдайлардың да кездесетініне назар аударды. Адам құқықтары және заңның үстемдігі. Әлемдегі алпауыт елдердің тұрақты дамуы адам құқықтарын қорғау және заңның үстемдік ету мәселесіне тікелей байланысты. Судьялар корпусы өздерінің күнделікті жұмысында осы ұстанымдар мен құндылықтарды басшылыққа алуға тиіс. Судьяларымыз адам құқықтарының мүлтіксіз сақталуын басты назарда ұстау керек. Еліміздің судьялары ұдайы түрде кәсіби біліктіліктерін артырып, жұмыс тәсілдерін жетілдіріп, қалыптасқан ойлау жүйесін өзгертіп отыру қажет. Бүгіннен бастап елімізге шеттен келетін азаматтар үшін тәртіп күшейтілді. Мемлекеттік бас санитардың жаңа қаулысы бойынша бұл азаматтар 3 тәулік бұрын ПЦР анықтамаларын ұсынуы қажет. COVID-19-ға тесттен өткендігі туралы ақпарат болмаған жағдайда олар әуе кемесінің бортына жіберілмейді. Бұл қатарға 5 жасқа дейінгі балалар Қазақстан Республикасының үкіметтік делегациялары мен елде аккредиттелген дипломатиялық уәкілдер, авиакомпаниялар экипаждары жатпайды. Сондай ақ құжатта ұшу кезінде жолаушылар мен экипажға сауалнама жүргізуді, қызмет көрсетуді, алу кезінде санитарлық талап пен арақашықтық сақтау көрсетілген. Ал азаматтарға жеке қорғаныш құралдарын, яғни медициналық перчаткалар, бетперде тағу міндеттеліп отыр.
Ескелді ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы жүйелі жүргізіліп жатыр. Бүгінде жоспарланған 6 жобаның 45-і дайын. Қатарында мәдениет үйі, жол жөндеу жұмысы, мектеп және дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің құрылысы бар. Аймақта атқарылған жобалар пресс-тур барысында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне таныстырылды. Бұл Бақтыбай ауылындағы мәдениет үйі. Ескі ғимарат 10 жылдан бері жұмысын тоқтатқан, қаңырап бос тұрды. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы жобасымен қайта жаңармақ. Күрделі жөндеу жүргізуге 864 миллион теңге бөлінген. Оған көрермендер отыратын орындықтар, акустика, сахна безендіру мен LED-экрандар алынады. Дегізі бойынша адам 48 адам істеп отыр. Өзін қамтамасыз ету бойынша 47 адам. 18 майыны бастадық. Қазіргі кезде сыртқы жұмыстар жүруде. Ең басы благоустройство болды. Благоустройствоны бірінші очередь бітіру керек болып отыр. Қазір күнге байланысты. Құдай қаласа, осы жылдың аяғына дейін бітіруге тырысамыз. Аудан орталығында дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылмақ. Бұл аймақ жастарының көптен күткен қуанышы. Мұнда болашақ чемпиондар үшін 10-нан аса секция жұмыс істейтін болады. Былғары қолғап шеберлеріне арналған ринг пен жаттығу залы, каратэ, дзюдо мен еркін күрес үйірмелері қарастырылған. Мұнан бөлек 200 орны бар футбол алаңы да салынып жатыр. Жоба құны 1 миллиард теңге. Қарабұлақ тұрғындарын Криберс көшесінің жөнделіп жатқаны да қуантты. Көптен күткен жол құрылысына 475 миллион теңге бөлінген. 2,7 шақырым болатын аумақта жарықтандыру мәселесі шешілмек. Жол жиектері жаңартылып, талапқа сай аялдамалар орнатылмақ. Қазір жұмыстың 70%-ы жұмысы бітті. Енді алдағы уақытта енді жол, тротуарлар қалды, асфальт, бұйырса арғы екінші слой, бірінші слой істен бітті. Ескелді аудандағы Сырымбет ауылы облыстағы Балды елді мекен ретінде жақсы танымал. Осы жылы Тау Балы деген зауыт ашылған еді. Қуаттылығы күніне 6000 тонна шығарады. Барлық өнім Ресей, Түркия, Қытайға экспортталады. Зауыт автоматтандырылған, 10 адам ғана жұмыс істейді. Отандық өнімге сұраныс жоғары. Қазір жұмысымыз қызу жүріп жатыр. Пресс-тур қатысушылары Қаратал ауылындағы орта мектепке барды. Білім мекемесінің 60 жыл тарихы бар. Бой көтергелі еш жөндеу көрмепті. Жобаға 463 миллион теңге бөлінген. Құрылысы мамырда басталған. Келесі жылы наурызда қолданысқа берілмек. Бізде ауданда 60 жобалық нысандар жүргізілуде. Сонымен қатар 60-тың ішінде 45-і толығымен аяқталды. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында бізде 720 адам жұмысқа тіркелді. Мадина Берқызы, Дамир Анитов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жетісуда жүгері жинау науқан аяқталуға жақын. Биыл аймақта дала аруының алқабы 90 мың гектарға жеткен. Соның 3-тен бірін Панфилов ауданының шаруалары өсіріп отыр. Мұны алқап Қожамбердиев шаруа қожалығына тиесілі. Меншігіндегі 120 гектарға жүгері дәнін себеді. Бүгінге 90%-ын жинап үлгерді. Ала жазда егіс алқабында жүрген шаруалар биыл ауа райының қолайлы болғанын айтады. Тиісінше өнімде бітік шыққан гектарына 10 тоннадан жүгері алып жатыр. 30 адам менімен бірге істеп отыр, менімен бірге осы неде. Жүгерінің деті 15% қалды, қалған бәрін өзі орып бітірдік. Субсидия алып атырмыз, бұлтырды алдырдық, бейілдік, Құдай бұрса аламыз соны. Марубжан Қасымов Пенжім ауылының тұрғыны жүгері өсіреді. 7 гектар алқапты бір өзі қарап отыр. Ерте көктемнен бастап, бар күшін салған егістігі бүгінде мол өнім беріп жатыр. Еңбек ақталды деп қуанып отыр. Тоннасына 10 дана алып жатырмыз. 10. Бір гектарға 10 тоннадан алып жатырмыз. Былтырдан салыстырғанда енді жақсы. Биыл ауа райы жақсы болғандықтан ба, соның үшін жақсы урожай. Бізге көмек, субсидия бар. Удобрение не түрінде, жеңіл түрінде беріледі бізге көктемде. Бұрын күз айларында диқандардан зауыт ылғалдылығына қарай жүгері келесі 22-25 теңге аралығында қабылданатын. Жаңа қондырғылар іске қосылып, 4 жүгері дәнін кептіретін цех салынғалы іс ілгерледі. Жыл сайын жаркенттік диқандар орташа есеппен 120-130 мың тонна жүгері дәнін жинайтын. Қазір соның 90%-ын жергілікті өнеркәсіп орны өңдеп отыр. Шаруаларға мемлекеттен қолдау да зор. Өткізген 1 килограмм бұршаққа 6 теңгеден
субсидирование жасаватыр. Орта эсеппен өнүмү 10 гектардан 7-8 тоннадан 1 гектардан болса, акча көлөмүндө ол где-то 5,5-6 миллионга дейин таза табыс табат. Қазіргі таңда бұл кешенде 12 адам тұрақты еңбек етеді. Тәулігіне орташа есеппен 300 тонна жүгері қабылданып жатыр. Жалпы ауданда 26 гектардан астам жерде жүгері өсірілуде. Биыл дала диқандары 170 тонна өнім алудан үмітті. Камшат Мұхамеджан, Гүлназ Мұстафа, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Қазанның соңғы жексенбісі әлеуметтік сала қызметкерлерінің күні. Осыған орай бірқатар сала маманы марапатталды. Салтанатты жиын облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжымановтың қатысуымен өтті. Алдымен өңірдегі әлеуметтік сала жұмысынан фильм көрсетілді. Айта кету керек, бүгінгі күні облыс аумағында 3000-нан аса әлеуметтік сала қызметкері бар. Биыл аз қамтылған 33,7 мыңнан астам азаматқа 5,567,7 миллион теңге мөлшерінде әртүрлі әлеуметтік көмек көрсетілді. 67 мыңнан аса мүгедек бар. Бұл санаттағы адамдарға облыста баса көңіл бөлінеді. Осы жылдың өзінде оңалту шараларына 5,200,000,000 теңге бөлінді. Бұл қаржы жыл сайын өсіп отырады. Осылай деген Батыржан Байжыманов салтанатты шараға жиналғандарды облыс әкімінің атынан құттықтады. Жиынға әр ауданның әлеуметтік сала өкілдері де онлайн қатысты. Еңбегеленген үш орталық директорының кеудесіне Қазақстан конституциясына 25 жыл мерекелік медалін тақты. Алматы облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Оған қоса үздік еңбек әулеті, жұмыс істейтін жастардың үздік тәлімгері, өндірістің үздік жас маманы номинациясы жеңімпаздары марапатталды. Тағы бір парасына 50 мың теңгеден қаржылай сыйақы берілді. Шараның соңы өнерпаздардың ән шашуымен аяқталды. Әлеуметтік сала қызметкерлерін атап өтіп, олардың үлкен еңбектеріне баға беріп, бір жағынан рахметімізді айтып өткізген іс-шара болатын. Мен тағы да осы әлеуметтік сала қызметкерлерін кәсіби мерекесіменен құттықтаймын. Жүректері жылы, табыстары мол, өздері мейірімдері мол болып, қолдарына қуат беріп, аманат етіп тапсырған адамдары да, істеп отырған жұмыстары да әрқашан жемісті болуына тілектеспін. Қуанса бала қуансын, талдықорғандық жомарт жандар мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап қайырымдылық кеші ұйымдастырды. Оған шаһардағы Бәйтерек күндізгі болу орталығының 10-нан аса тәрбиеленушісі қатысты. Бұл жеткіншектер талдықорғандағы Бәйтерек оңалту орталығының тәрбиеленушілері. Пандемия тұсында үйде отырған балалар мұндай мерекелік кештерді сағынып қалыпты. Думанды шараны қызыра түскен аниматорлардың бағдарламасын қуана қабылдады. Жүздеріне күлкі алып, балбұл жанған жеткіншектер қосыла би билеп, ойын ойнады. Бүлдіршіндер кешке құралақан келмепті. Жомарт жандарға әндерін арнап, өнерлерін ортаға салды. Осылайша ұйымдастырушы тарапқа өз алғыстарын жеткізді. Жалпы кешке жетісулық 10 жеткіншек қатысты. Біз Бәйтерекке уже 5 жылдай болды барып жүргенімізге баламыз. Қызым бүгін өте қуанышты, риза, күлімдеп отыр, көңілі жарқын. Балаларымыз бір сергіп қуанышты. Мына жеке кәсіпкерлер, тағы да спонсор болып шығып отырған адамдарға көп-көп мыңдай бір алғысымызды айтқымыз келеді. Қайырымдылық шарада кәсіпкерлер Бәйтерек орталығына түрлі сыйлық тарту етті. Балалардың ой санасын өсіріп, тұла бойын жетілдіруге арналған спорттық құралдар, арнайы кілемшелер мен кітаптар табыстады. Сонымен қатар ұйымдастырушылар кешке шаһардағы беделді тұлғаларды шақырған, бастамаға қолдау білдіріп, өзгелерді де жақсылық жасауға шақыруды көздедік дейді ұйымдастырушылар. Балалар біздің болашағымыз емес пе? Болашақта енді өзіміздің меценат кісілеріміз, қоғам қайраткерлеріміз, қалталы азаматтар, ата-аналарға, балаларға көмектесет деген ниетпен осы қайырымдылықты өткізіп отырмыз. Бұйыртса енді 3 айда бір, 6 айда бір деп өткізіп тұрамыз деп осын ойлап тұрмын. Айта кетейік, талдықорғандағы Бәйтерек оңалту орталығында бүгінде 90-ға жуық бала бар. Пандемияға байланысты олардың тек 15-і ғана мекемеде тәрбиеленуде. Біздің мекемеміз 2006 жылдан бастап істеп жатырмыз. Қазір бізде карантинге байланысты, бізде 15-ке толы ғана бала ғана. Ланжоу мейрамханасына көп-көп рахметімді айтамын. Осындай шаралар
бізде биылғы жылдан бастап біріншісі десемде болады, бірақ көптеген спонсорлар бізге көмегін береді. Амина Құдайберген, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Амандықта, саулықта жүздескенше.